Алматыда Түркиядағы апаттан зардап шеккендерге гуманитарлық көмек жиналып жатыр. Бүгін таңертең басталған науқан дүйсенбіге дейін жалғаспақ. Қиын сәтте бауырлас елге көмек қолын созам деушілер қай мекен жайға баралады. Қабылданатын заттарға нақты талап бар ма? Толығырақ Мадина Оқастың бейне материалы. Халын киім бұзылмайтын тамақ пен гигиеналық заттар. Мұнда негізінен қабылданып жатқаны осы. Жылы көрпелерде көбірек керек дейді еріктілер. Қазір қоймада жұрттан түскен жылу сәйкесінше реттеліп жатыр. У нас семья занимается производством макаронных изделий. Отбасымыз макарон өнімдерін өндірумен айналысады, әлеуметтік желеден жылу жинап жатқанын естіп, қолдан келген көмекті көрсетейік деп келдім. Түркиядағы бауырларымызға 80 килограмм макарон жібердім. Жақсы іс әлі де жалғаса береді деп сенем. Еріктілер штабында 30 адам жұмыс істейді. Олар Байтұрсынов көшесі 22-ші үйде таңғы 9-дан кешкі 20:00-ге дейін көмек қабылдайды. Қазір Алматыда гуманитарлық қолдау екі жерде жиналып жатыр. Оның бірі әуежай аймағында. Айта кетейік, қаржылай көмек көрсетемін деген азаматтар үшін елде арнайы ресми шот ашылған. Бұл өз кезегінде алаяқтардың ақша жинауынан сақтайды. Ірі қалаларда, Астана, Алматы қалаларында бізде Түркия елінің консульствосымен бірлесе жұмыс атқарылып жатыр. Бұл жерде тасымалдау жағынан Түркия елімен бірлесе қабылданды шешім деп айтсам болады. Бұл заттардың барлығы бізде жиналғаннан кейін Түркия елінің штабына біз тапсыратын боламыз. Олар өздері сол жағы тасымалдау мәселесімен айналысып, оны жеткізетін болады. Қазір Түркия билігіне әлемнің 60 елінен түрлі көмек көрсету үшін сұраныс түскен. Іздестіру құтқару қызметінен бөлек апат аумағындағылар медициналық, әлеуметтік, психологиялық қолдауға мұқтаж. Айта кетейік, Қазақстан ендігіде 50 тонна гуманитарлық көмекті Сирияға жібермек. Мемлекет басшысының үкіметке берген тапсырмасына сәйкес, мемлекеттік материалдық резервтен бөлінген жабдықтар Алеппо қаласына 4 әуе рейсімен жеткізілетін болады. Мадина Оқасқани Қалуов, Алматы телеарнасы.